қырын жүрі анықпас, еңбегін кетпес далаға, ұстазды қылған жалықпас, үйретуден балаға. Я, Хакім Абайдың осы қанатты сөзі, ұстаздықты ұлы мұрат тұтқан әр адамның бағдаршамы іспетті. Торқалы 90 жасқа толған, бұл деректі фильм кейіпкері, осы мұрат жолына бүкіл саналы ғұмырын арнаған, шәкіртінің жылы жүрегіне, ыстық ықыласына бөлену ұстаздың ең бірінші бақыты деген ұстанымен, жарты ғасырдан артық білім саласында еңбек еткен, оқу ағарту ісінің үздігі, методист ұстаз, еңбек ардагері, Бәйішева Ләззат Бәйішқызы. Тектіліктен тамыр тартқан ұстаз өмірінің өткеніне көз жіберсек. Шерлі шежіре тағылымды тарих. Ұстаз қазақтың небір аузы дуалы, сөзі үәлі алыптары мен асылдарын туғызған, киелі Қарқаралы өлкесінде 1928 жылы дүниеге келген. Әкесі Бәйіш Ақтоғай шақта қызмет істеп жүрген жерінен Қарқаралыға көшіп келіпті. Үлкен әке, әже және іні қарындастары Балқаш жаққа көшіп барып, өндірісте түрлі жұмыстар жасаса керек. Бұл 31 мен 32 жылдарының қасіретті кезі болса керек. Әкесі екі бала жексен деген біріншісімен кейін бармақ болып, Қарқаралыда қалыпты. Бірақ көп кешікпей үйдегі мал, азық-түлік үшін әкесін бандиттер атып өлтіріп, туысқандары Мелуаққа көшіріп әкеледі. Әкесінің әншілік, ақындық өнері де тамаша палуандылығы да, ел ішіне қадірлігі де басым болса керек. Сондықтан жақсыдан қалған жалғыз тұяқ деп, бүкіл туған туыстар алақанына салып, аяла, жетімді көрсетпей өсірді. Ләззат Бәйішқызын оқыту үшін туыстары елден Қарқаралға көшіп келіп, нөмір бірінші қазіргі Жәутіков атындағы Қазақ орта мектебіне оқуға береді. Онда 6-шы сыныпты бітіріп, сондағы педагогикалық училищенің даярлық курсына түсіп, оны бітіргеннен кейін ағалары Алматыға жібереді. Қазақ ғылымының дара тұлғаларынан дәріс алған осы кезеңде. Өзі пір тұтатын ұлы Мұхтар Әуезовтен дәріс алады. Ғылым қиынына құлаш ұрып, білім нәрімен қатар сусындаған замандастары да Кілең Марғасқалар, Серік Қирабаев, Зиналы Қабдолов, Сейіт Қасқаласов, Бердібек Соқпанбаев, Ғафу Қайырбетов. Алматыда оқып жүрген кезінде, Мәскеуде өтетін парадта, ол кезде үкімет басшысы Сталин болатын. Сұңғақ бойлы қыздарды арнайы іріктеуден өткізіп таңдап алатын. 1945 жылы Мәскеудегі жеңіс парадында Сталин алдында сап түзеп жүру мәртебесі Ләззат Бәйішқызына бұйырыпты. Өз оқыған нөмір бірінші қазақ мектебінде 10 жыл еңбек етіп, 1960 жылы жолдасының қызметі бойынша Қарқаралыға келіп, 1960 жылы тамыз айынан бастап Нұрмақов атындағы мектеп-интернатында, 1960 жылдың ортасынан 1968 жылға дейін нөмір 41 мектепте, 1968 жылдан бертінге дейін Нығымет Нұрмақов деп аталатын қасиетті орында үзіліссіз еңбек етті. Ол кісі сабақ өткізгенде әртүрлі, мысалы Абайды өтсек, Сәкенді өтсек, Ғабит Мүсіреповті өтсек, сол кісінің өлең жырларына кеш ұйымдастыратын. Сол кеш бойынша біздің қазақ мектебі орталықта біз ғана болдық қой. Сондықтан әрбір кешті телестудиядан беріп отыратын біздің. Сонда мен әрбір кеште ол уақытта прямая трансляция дейді, өлең айтып, сол кісінің әндерін, сол ақын жазушыларының әндерін орындап отыратынды. Енді 1964 жылы Сәкен Сейфуллиннің 70 жасқа толған мерейтойы болды. Сол мерейтойында біздің мектепке келіп, ол мерейтойға Сәбит Мұқанов жолдасы Мариям мен, Сәкен Сейфуллиннің жолдасы Гүлбахрам шешеміз, Әділдәт Тәжібаев және бірнеше ақын жазушылар келіп, сол біздің мектепте кездесу өткіздік. Содан кездесуде ерекше біздің класты таңдап, сол әр қайсымызға Ботагөз деген кітабына Сәбит Мұқанов қолтаңбасын қалдырды. Сол жолы мен Сәкен Сейфуллиннің Әупілдек деген әнін осы Ләззат Бәйішеваның үйретуімен сол әнді орындадым.
Соңғы жылдары 10-11 сыныпқа абайтану пәнінен дәріс оқыды. Жалпы ұстазының еңбек өтілі 58 жыл. Үш баласы бар. Талай рет ең жоғары атаққа ұсынылғанымен, мені жергілік жерде қолдаушым болмағандықтан, кей жандардың да қызғанышы да аз болмағандықтан, қиянат көрген жерлерім көп болды. Оған еш өкінбеймін, мені қиын тағдыр ширатқан, шынықтырған, деп тебіренеді ұстаз. Шындығынан таймай бір тік мінезің, соған да біздің бетті нық түзедің. Атақ демес, ағылған байлық демес, пәтер болды аядан құтты жері, деп шәкірттерін жыр арнауда алайда еңбек жемісізде болған жоқ. Ұзақ жылғы еңбегінің жемісін де көрді. КСРО-ның және Қазақ СР жоғарғы советінің бірнеше мәрте мақтау қағаздарымен марапатталды. Оқу министрлігінің алғыс хаттары да жетерлік. 1977 жылы Қарағанды облысының құрмет кітабына және 2009 жылы Арқа арулары кітабына есімі жазылды. 1971 жылы халық ағартуысының озық қызметкері төліп төс белгісіне ие болды. 1979 жылы оқу министрінің бұйрығы бойынша методист мұғалім деген атақ берілді. 1983 жылы еңбек ардагері медалімен, 2005 жылы Ыбырай Алтынсарин белгісімен марапатталды. Осы жылы оқу министрлігінің бұйрығымен мектепте қазақ тілі мен әдебиетінен үздік оқитын оқушыларға айына 2000 теңге беріп тұратын Ләззат Бәйіш қыз атындағы шәкіртағы тағайындалды. Қарағанды облысы әкімінің миллион теңгелік сыйақысының иегері атанды. 2010 жылы Қазақстанның үздік адамдары энциклопедиясына есімі жазылу мәртебесіне ие болды. 2007 жылы облыстық оқу бөлімімен оқу министрлігінің ұйғаруы бойынша Семейде болған Абай мен Шәкәрім қажы шығармашылығының конкурсы бойынша қазылар алқасының мүшесі болып, ұлы Абай мен Шәкәрім қажы қасиетті жеріне барып, өзінің 70 жылдай оқытқан, өзі оқыған дүниелерді көріп, Меккеге барғандай әсерде болғанын өз өмір баянында айтады. Соған жағдай жасаған жандарға алғысын шексіз білдіреді. 1986 жылы Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясын оқыту тәжірибесі туралы әдістемелік нұсқау кітабы жарық көрді. Озық іс тәжірибесін таратып, педагогикалық оқулар жүргізу үшін республиканың түгелге дерлік қалаларында болып, үнемі жүлдеге ие болған. Мұхтар Әуезовтің 90 жылдық мерейтой құрметін арнамға ғылыми практикалық конференцияда баяндама жасаған. Жүріс тұрысын біз қарап жүреміз ғой, сондықтан бұл кісінің жаңа әдепті сөйлеуі, тақырыптың өзін аша білуі бұл кісінің қолында болған. И сондай біз таңғалатынбыз, жай сабақтан бос уақытымызда да бірге боламыз кейде жаңа мұғалімдермен. Сонда бұл кісі бізге түрімізге қарап, әй сен Салкен, сен Сәкен Сейфуллин ұқсайсың деп, енді сол кісінің ондайды айтқанда қалай таза сондай интернаттың құр киім емес, өзіміз де киініп ана кісіге жаңағы айтқан сөздерін орындайық деп ойлайсың әрқашан да. Сосын енді бұл кісі бір кейде мұғалімдер бірдемеге ренжісе бас қатты сөз айтып қалуы мүмкін ғой, жоқ, ондай сөзді естіп көрген жоқпыз. Аңға айтады, күліп жүреді, жәрбі, тамаша. Анау өзі біз нағыз қазақтың апайларымыз сияқты таранғанның өзі неше түрлі прическа ұсамайды. Бұл кісінікі өзі бір прическасы нағыз қазақтың мұғалімнің прическасындай болды, мен есте қалды. Жаңағы киімдеріңіздің киімінің өзі қалай болса неше түрлі киім кимейді, сол бұл кісіге бізге сабаққа келіп бір мереке келгендей келеді ыңғай. Сонда осыға дейін содан кейін айтатын басқа мұғалімдерімізде қарым қатынастары қарап жүреміз ғой бірге болғанда, сондай бұл кісіні жаңғыз біз емес мұғалімдерді сыйлайтын болды. Орталық Қазақстан, Замандас газеттерінде ғылым таппай мақтанып, орын таппай баптанып жүре береміз бе? Мамандықты таңдай да қадірлей де білу керек. 50 жылдан кейінгі кездесу, ана аққан бұлағын, махаббатсыз дүние бос тақырыптарындағы мақалалары жарық көрді. Ол кісінің мына менде енді көп нелер есте қалды ғой, бір айта кетейін деген мына кісілерге образ бергенде. Мынау үлкен кісілерге образ бергенде ол кісі беріліп айтатын. Мысалға Құнанбайдың образын бергенде, Құнанбайдың Абайда, әлгі Абай жолындағы образын бергендегі әлгі күнге есімде бар. Анау дейді, бетінің басы бір өңірдей, сол өмірдің
күзетшісі болып отырғанда жалғыз қаз жұмыртқасындай жалғыз көзі сергек сақал, то есть қатал күзетші болып табылады дегенде, сондай бір образ Құнанбайдың бейнесін бергенде, немесе Сәкеннің бейнесін бергенде, көмірдей қара костюммен қара галстук тағып, аппақ мұнтаздай көйлек киген көшеге шыққандан әдемі мұртымен ақыба Европа қыздары Сәкенге көз салып отырушы еді деп. Сондай мына образына оғысының керемет. Немесе ана Жамбыл атамыздың отан соғыс тарихын ұтып, әлгінгі де соғысының мен қалған сөздер соғысының үйренген біз енді жатымызда қалған. Анау атақты Ленинградтың блокадасы кезінде Жамбыл атамыздың Ленинградтыққа арнаған әлгі Ленинградтық өренім мақтанышым сен едің, не өзінің сүйкімді бұлағымдай көре дегеле деп айтқан кезде бәріміз сразу осы кісі айтқан селк ете түсетінбіз енді дегеле деген кезде ол кісі өзінің дауысын көтеріп былай восклицательный знак қойып қоятын. Ұстаз дәрісінен сусындап батасын алып өмірдің әр қиясына қанат қаққан мыңдаған шәкірттері бүгінде айрықша құрметпен бас еді. Бәйіш қызы шәкірттерінің қатарына қазақ халқына еңбек сіңген танымал тұлғалар, сенатор, жоғары сатыдағы заң қызметкері Ақылбай Серік Байсейітұлы, кино режиссер, актер, продюсер Ақан Сатаев, парламент сенатында жұмыс жасаған Мәди Бексұлтанов, подполковник Сәулебек Жанкенов, қазақ сахна өнерін танымал қайраткерлері Қайрат Кемалов, Жақсыгелді Кемалов, профессор Хасенов Болат, облыстық кардиологиялық орталықтың бас дәрігері Ғазиз Қабылтайұлы, аудандық мәслихат депутаты Жүнісбек Айтжан, Қазақстанға еңбегі сіңген энергетик Дәрбек Бөрікбай Рамазанұлы, Қарағанды медицина колледжінің директоры, медицина ғылымының кандидаты Нұрбеков Аманжол Нұрбекұлы. Бұл танымал шәкірттер тізбегін әлі де болса жалғастырып айта беруге болады. Алыпта анадан туады демекші, саналы азаматтардың барлығы өз жалпы азамат баласы ұстаз алдын көретіні ол өмірде аян шаруа. Сондай ақ бізде мектеп қабырғасында жүрген кезіміздегі ұстаздарымыздың бәрі көз алдымызда. Бүгінгі себеппен отырған Ләззат Байшимнаның орны оның ішінде ерекше деп айтадым. Өйткені мен өзім осы өнер саласында болғаннан кейін ол кісі ұстаз ретінде адамның болашағын аңғара білетіндігін мен сол уақытта балалықпен сезбегенде шығарым, ал бірақ бүгінгі таңда оны өте қатты мойындап білгендейміз. Өйткені сол уақытта өнерлі балаларға, осының жалпы әдебиетке, өнерге жақын балаларға өзі тек әдебиетші болғандығынан емес, жалпы ұстаз ретінде көзқарасы өте бөлек болды. Ләззат Байшинаның бір сол сабақ үрдісінде жүрген уақыттағы бір істеген істері менің ешқашан ұмытылмайды есімде. Өйткені ол кісі бір тақырыпты басқа бір кластарға түсіндірер алдында ән керек болған уақытында маған тапсырма береді. Маған тапсырма беріп, шырағым сен айналайын нәуірі өлеңді үйренші, айталатын жағдайға кеп әлейін уақытқа дайын қыл деген бір тапсырмалар болды маған. Менің әлесінде Ақанның әнінен бір ән тапсырма берді. Бұны қайтед екен деп ойладымда мен өзім жаңағы әнді үйрендім. Таспалардан іздедім, үйрендім. Үйренгеннен кейін бір уақытта шырағым дайынсың ба? Дайынмын. Содан кейін бір класта басқа сабағы болатын болды. Мені өз сабағымнан сұрап алды да сол класқа әкелді де артқа партаға отырғызып қойды. Содан кейін сабақты түсіндіріп әрі қарай жүре берді, класта сабақ барысы жүре жатыр. Бір уақытта түсіндіріп келді де сол уақытта хан былай деген екен. Деді де келе ғой айналайын деп мені тақтаға отырғызып қойып жаңағы әнді айтқызды. Мен айтып бердім, айтып бергеннен кейін болды айналайын сен бара ғой деп жаңағы кластағы сабағын әрі қарай жалғастырып жүре берді. Мінекей осының бәрі бүгінгі өнерге жүргенімізге үлкен бастама болды деп айта аламын. Мен осы күнге дейін есімнен кетпейді, есім алып жүрем. Бір жағдай менің мәңгілік есімде қалып қойыпты өмір бойы. Бір күн сабақ басталды, әдебиет сабағы. Ол уақытта сыныпта балалар өте көп болатын. Қазір де солай шығар енді. Соның бәріміз отырмыз,
Ләзәт байышында кіріп келді сабаққа, күндегідей сабақты бастап. Осы Ақан серінің өмірі жайлыма ұмытым құрап отырым енді. Сондай бір тақырып болды. Сонан жаңағы жерде мен мектептің, екінші мектеп Нұрмақов атында осы мектеп қой, ол уақытта анау 26-шы кварталда болатын. Сонда екінші мектептің бір жап-жақсы әншісі едім мен. Домбыра мен ән айтатынмын. Ол уақытта кеңес үкіметі кезінде баланың жас мектеп баласының домбыра мен ұлттық нақышта ән айтуы, жалпы қазақша ән айтуы балалардың өте бір сирек кездесетін ол уақытта. Қазір ғой енді, Құдайға шүкір, екі баланың бірі әнші болып жатыр. Соны мен домбыра мен ән айтам, сол мектептің жақсы әншісімін. Онан кейін қай класты екенін ұмытып қалдым, төменгі кластардың бірінде. Мен жоғарғы класты оқиым, 9-шы класта. Мынау біздің бүгінгі мақтанышымыз үлкен әнші Мақпал Жүнісова қарындасымыз, ол 5-ші класты оқиды. Сонан Мақпалды ән айтады кішкентай күнінен. Сонан сол 2-ші мектептің үлкен әншісі екеміз болатынбыз. Сонан жаңа сабаққа келіп, Ақан сері туралы сөз қозғап, мен енді ән айтып жүрем, сонан Ләззат байышында әңгіменің аңсы маған қарай ауып, мына Қайрат айтады ғой, анандай әнді деп әрі қарай бастап ап, сонан кейін мен туралы болып кетсін. Мұғалім өте шабыттанып, Ақан әлеміне кетіп, үлкен тебіреніске беріліп, сол заман, сол дәуір қазақ қоғамы, Ақан сияқты ағиықтың айналасындағы адамдар, оның әншілік ерекшелігі, дарыны, оның ұлы тебіренісі осы туралы айтып-айтып кеп, жаңағы маған ойысып, мынау біздің Қайратта осылай-осылай келешекте осы бетінде кете берсе, үлкен дарын шығады, үлкен өнер адамы шығады деп, сонан сол қысқасы не керек, бұғысы өте бір үлкен шабытқа мініп, әңгімесін ауызымыз ашылып, күллі класс шыбыныңыздың естілетіндей тыңдап қаппыз. Соның бір уақытта қысқасы сабақ жайына қалды, бір уақытта звонок болды. 45 минут, 1 сағат жаңағы бір жаңа сабақ түгел мен туралы болып кетсін. Бір уақытта Ләззат апай өзі сабақ звонок болған кезде, «Ой, звонок болып қапты ғой» деп, «Е, апай, сабақ бітті» деп, сонымен бір сабақты маған арнау жібергенін өзі де білмей қалған апай. Өйткені ол кісі шабыттың адамы болды. Ол кісі тебіреністің адамы. Мынау Ақан туралы айтып, ол өнер туралы айтып, ол өнерден жаңағы бізге қарай шәкірттерге ауысып, оның ішінде мен тілге тие кете бастаған кезде сол шабыт арқылы кетіп қап, ол кісі жаңағы өзінің сабақтың қалай біткенін де білмей қалды. Сонда сабақ жалпы мен туралы болып қалды бір сабақ. Ләззат байышының 80 жылдық мерейтойында ұстазбен бірге еңбек еткен үзеңгілес замандастары естелік мен жазамын әріптеске деп жүрек жарды пікірлерін білдірді. Әділдіктің жаршысы, қамқор ана, туғанға қамқор, аяулы ана деп ұстаз берген пікірлер бір арнаға тоғысып, асыл жанның өзіне ғана тән болмысын ашқандай. 2011 жылы облысты қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімдерінің қатысуымен ұзақ жылдар өзі еңбек еткен оқу кабинетіне қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімі Ләззат байышқызы атындағы атаулы кабинет аты беріліп, атаулы кабинетте бүгінгі таңда шәкірті Гүзира Зинолақызы жұмыс жасауда. Оқушы жүрегінің кілтін таба білген, өз пәніне қызықтыра алған мұғалім Ләззат байышқызының өмір жолын көңіл тарасынан өткізіп көрсек, шәкірттері жүрегінен орын алған ұстаз бақытының мәңгілік екендігіне көз жеткізе аламыз. Ұстаз жолы жарық жұлдыздай жарқырап сәулесін төгеді. Міне, ұлағатты ұстаздың жарқынысы осылайша мәңгі жалғасын таба бермек.